Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет, Алматы арнасының тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар. Студияда мен Өмір Әнуарбек, қазір көретіндеріңіз. Тағы да өрт. Солтүстік Қазақстанда бүтін бір үй толықтай жанып кетті. Зардап шеккендер бар ма? Түтіншіліктер қызыл жалынды неліктен өшіре алмаған? Шымкенттегі Бадам өзенінде балықтар жаппай қырылып жатыр. Оған не себеп? Жауапты министрлік нендей мәлімдеме жасады? COVID-19 Қазақстандағы ахуал. Елде қанша адамнан коронавирус анықталды? Емделіп жатқан науқастардың жағдайы қалай? Алматы облысында жан түршігерлік жол апаты болып, салдарынан 41 жастағы жеңіл көлік жүргізушісі мерт болды. Облыстық полиция департаментінің мәліметінше, жол апаты таңғы 8-де Талғар Ақбұлақ тас жолының бойында орын алған. Алдын ала жасалған болжам бойынша жеңіл көлік жүргізушісі ПАЗ маркалы автобусқа жол бермей соқтығысқан. Қазір сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Алматыда жүк көлігі 58 жастағы әйел адамды қақ бетті. Жол апаты кеше Сайын мен Шаляпин көшелерінің қиылысында болған. КамАЗ көлігінің жүргізушісі Шаляпин көшесінің бойымен шығыс бағытта жүріп келе жатқан. Кенеттен алдыңғы дөңгелектерімен бірдеңені басып кеткенін сезіп, бірден көлікті тоқтатыпты. Айнадан дөңгелектердің астынан шығып жатқан адамның аяғын көрген. Ал жолаушы оқиға орнында жан тапсырды. Алайда жүргізуші әйелдің қайдан келіп қалғанын білмейтінін айтады. Қазір жол көлік оқиғасына қатысты тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қар құрсауында қалған жеке сектордағы тұрғын үйге өрт сөндіру машинасы кіре алмады. Петропавл қаласының Надежка ауылында жекеменшік үй отқа оранып, ауыл арасында тазартылмаған қар түтіншіліктердің жұмысына кедергі келтірді. Салдарынан үйге жақындауға мүмкіндік болмай, өрт сөндіретін құбырды алыстан тартуға тура келген. Өңірлік төтенше жағдайлар басқармасының хабарлауынша газ баллоны жарылып, қызыл жалын үймен қоса жанында тұрған автокөлікті де бірге шарпыған. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Шымкентте цемент зауытының маңындағы Бадам өзенінде балықтар жаппай қырылып жатыр. Осындай ақпарат кеше әлеуметтік желіде тарады. Бейне жазба авторы су түсінің өзгеріп кеткенін айтады. На Бадаме рыбу отравили. Вода такая, белая. Оқиға орнына Түркістан облысының балық шаруашылығы инспекциясы мен экология департаменті және Шымкент қалалық табиғатты қорғау мен ветеринарлық қызмет полициясының өкілдері барып тексеріс жүргізіп, судан сынама алған. Жағдайға қатысты еліміздің экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі телеграмдағы ресми парақшасында өзеннің кейбір жерлерінде судың түсі ақ, лайлы қоңыр түсті екенін анықтаған. Онда жаңбыр және ағын суының әсерінен өзен сапасы мен температурасы өзгеріп, бұл балықтардың өліміне әкеліп соққан деген болжам жасалған. Кешке дейін өзеннен 20 келі өлі балық жиналыпты. Нақты себебі тек сараптамадан кейін белгілі болмақ. Алматыда есірткі сатумен айналысқан азамат ұсталды. Бұл туралы бүгін Ішкі істер министрлігінің ресми өкілі Нұрділда Ораз мәлімдеді. Оның сөзінше Алатау ауданында қолға түскен күдікті гашишті үйінде сатып отырған. Полиция қызметкерлері оның тұрып жатқан жерін тінту барысында 190 грамм есірткі тәркілеген. В Алатауском районе Алматы за продажу гашиша задержан наркосбытчик. Күдікті кезекті рет есірткі сатып жатқан кезде ұсталды. Ерекше есі бар жасыл түсті ұнтақ тәрізді затты ол қағаз түбіртекке орап сатпақ болған. Қазіргі уақытта полиция қызметкерлері күдіктінің есірткіні қайдан алған анықтап жатыр. 43 жастағы күдіктінің үстінен сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Ол уақытша ұстау изоляторына қамалды. Елдегі коронавирус туралы ақпармен бөліссек, тағы 571 адам аталған ауруды жұқтырғаны белгілі болды. Осылайша індетке шалдыққандар саны 220 мыңға жуықтап келеді. Ал кеше 7 науқас көз жұмған. Пандемия басталғалы бері 2819 отандасымыз кеселдің кесірінен көз жұмды. Осы күні 18758 адам коронавирус инфекциясынан емделуде. 254 адамның жағдайы ауыр болса, 54 пациенттің жағдайы өте ауыр. Ал 40 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған.
Жахандағы жағдайға тоқталсақ, Германияда карантиндік шаралар жеңілдетіліп жатыр. Аталған елде кітап және гүл сататын дүкендер жұмысын қайта бастады. Сондай-ақ, бау-бақшаға арналған заттар мен автомектептерде есігін ашты. Ал қонақ үйлер мен мейрамханаларға әзірге рұқсат жоқ. Бірақ 5 адамға дейін жиналуға болады. Финляндияда билігі ел аумағындағы мейрамханалардың басым бөлігін жабуды ұйғарған. Мұнда карантиндік шектеулер керісінше қатаңдатылып жатыр. Мектеп білімгерлері қашықтан оқуға көшірілді. Сонымен қатар қызметкерлерге онлайн жұмыс істеуге кеңес берілді. Бүгінде әлемде 117 миллионнан көп адам коронавирус жұқтырған. Алғашқы бестікте АҚШ, Үндістан, Бразилия, Ресей мен Ұлыбритания тұр. Кеселдің кесірінен көз жұмғандар саны 2 миллион 600 мыңнан асып кетті. Өзге ақпарат. Алматыда мемлекет және қоғам қайраткері Болатхан Тайжанға арналған мемориалды тақта ашылды. Арнайы ескерткіш белгі көрнекті тұлғаның өзі тұрған үйінің қабырғасына орнатылды. Салтанатты түрде өткен шараға қала әкімінің орынбасары Ержан Бабақұмаров, сыртқы істер министрлігі өкілдігінің жетекшісі Ерлан Сыдықов пен Болатхан Тайжанның туыстары мен достары қатысты. Қазақ өзінің құрметті адамын, абзал азаматын 8 қырлы бір сырлы деп атайды. Тайжан Болатханның сыры 8-ден де көп деп есептейді. Өзінің барлық ынтасы мен сыртқы саясат қызметіне жаратылған адам. Болатхан Құлжанұлы Тайжан көзі тірісінде көптеген мемлекеттік жауапты қызметтер атқарды. Сондай-ақ 1963 жылы Мәскеуде жас тұлпар саяси қозғалысын ұйымдастырушылардың бірі болған. Қаламызда Болатхан Тайжан атындағы көше де бар. Ендігі оның есімін мәңгі есте қалдыру мақсатында мемориалдық тақта ашылды. Отбасында ол өте адал жар болатын, өте балар жақсы көретін әке болатын, ата-анасын сыйлайтын атасының баласы болатын. Бүкен бір сондай қатыгез адам сияқты болып көрінеді. Бірақ жүрегі сондай өте жұмсақ, өте адамды жақсы көретін. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған мерейтойлық медаль тағайындау туралы президент жарлығының жобасын дайындады. Ережеге сәйкес мерейтойлық медаль мемлекеттілік қалыптастыру мен ел егемендігін нығайтуға және әлеуметтік экономикалық дамуға зор үлес қосқан азаматтарға беріледі. Айта кетейік, құжатты талқылау 25 наурызға дейін созылады. Бүгін елімізге еңбек сіңірген қайраткер Нұркен Әшіровтің қазақ ән күйінің тарихымен нотасы жазылған «Желдірме» атты кітабының тұсауы кесілді. Туындыда елеусіз қалған күйші композитор Әшірәлі Шынқожаевтың өмірімен шығармашылығы туралы жазылады. 150 беттен тұратын кітапта ақынның 20 күйі мен 9 әні басылыпты. Осы уақытқа дейін Әшірәлі Шынқожаевтың аты еміс-еміс әр жерде айтылғанымен, еш жерде ол кісі туралы мәліметтер, я болмаса күйлері туралы еш жерде айтылмаған, жазылмаған және насихатталмаған еді. Автор Шу өңірінде өмір сүрген Әшірәліні 2 жылға жуық зерттеп, 100 жылдық мерейтойына арнап құрастырып шыққан. Ұлттық кітапханада өткен шараға белгілі күйшілер мен композиторлар қатысып, елімізде күй қазынасының толығып жатқанын айтады. Мынау енді Нұркенің бұл еңбегінің үлкен бір жаңағы мына күй қазынасына қосылған үлес деп айтуға болады. Себебі ноталардың бәрін еңбектеніп қаншама күй, қаншама ән түсірген. Біздің мәдениеттегі рухани үлкен құндылық болады деп мен айталым. Ол тек нота жазбаға ғана емес, жалпы ғылыми тұрғыдан да үлкен пайдасы өсіп келе жатқан ұрпағымызға деген үлкен әсерін береді деп ойлаймын. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай 30 қайырымды игі іс марафоны жалғасып жатыр. Мейірімділік эстафетасына Қазақстан халық ассамблеясы және Барбанк күрттер қауымдастығы да қатысты.
Олар Алматы қаласы және Алматы облысындағы жалғыз басты аналар, зейнеткерлер мен ардагерлерге және мұқтаж отбасыларға сондай-ақ қиын жағдайға тап болған 50-ге жуық отбасыға қол ұшын созды. Қазақстан халық ассамблеясы өтіс, игіс, қайырымдылық марафон өткізді. Біздің көртер ұйымымыз ассамблеямен бірге соны аясында 50 отбасыға көмектестік. Қолымыздан келгенше жақсылық жасауға тырсамыз. Ертең Қазақстанның барлық аумағында теле радио хабар тарату жұмысы уақытша тоқтатылады. Оған себеп Қазтелерадио акционерлік қоғамының 90 сайын жоспарлы профилактикалық жұмыс жүргізуі. Аталған шара барысында техникалық құралдарды жаңғырту бойынша да қосымша жұмыстар жүзеге асырылмақ. Құрметті көрермен, жаңалықтардан шыққан барлық материалдарды YouTube арнасындағы Алматы TV News парақшасынан табаласыздар. Ең өзекті де қызықты сюжеттерді біздің арнадан тамашалаңыздар. Әзірге осы 19:00-де қорытынды жаңалықтарды көріңіздер.